Алдан алған анықтамамен жүретін тұрғындар енді арнайы базаға тіркелмесе көшеге шыға алмайды. Жаңа жобаны түсіндіру үшін қала әкімінің орынбасары Мақсұт Исахов баспасөз брифингін ұйымдастырды. Шымкентте қауіпті дертке шалдыққандардың қатары артуда, әлемдік індеттен көз жұмғандар да бар. Десек те, қалада жүріп тұрысты шектеу тәртібі оң нәтиже беруде. Коронавирусты жұқтырған екі азамат блок бекеттерде анықталған. Сондықтан күшейтілген жаңа тәртіп нәтижелі болмақ. Себебі осы күні жалған құжатпен жүретін жүргізушілер көп. Себебі өте көп қолдан жасалған справкілер көбейіп кетті. Оның үстіне полиция өкілдері жалған справканы сатқан адамдарды ұстады. Строительный компанияның нелері кадровиктер 3000 теңгеден справка сатып отқан. Ондай фактілер өте көбейіп кетті. Сондықтан мына қағаз түрінде қаланы ұстап тұру мүмкін болмады. Өте көбейіп кетті машиналар. Бір машинаны тоқтатады, справкасын көрсетеді. Мен доставкамен айналысам деп айтады дейді. Машинасының түріне қарасаңыз 570-ші Lexus. Кім 570-ші Lexus-пен пицца тасиды? Мысалы, вот сондай фактылар өте көбейіп кетті. Базаға тіркелу үшін мекемелердің табалдырығын тоздырудың керегі жоқ. Бар болғаны Пеликан сайтына кіріп, мәліметтеріңізді ендіресіз. Ол жерде сіздің ақпарыңыз қаралып, арнайы рұқсат аласыз. Сіздің талабыңыз орынсыз деп танылса, қалада жүруіңізге шектеу қойылады. Бірінші, екінші пункта қандай көлік құралдары блокпостарда, яғни бұғаттау бекеттерінен өте алады деген. Сол жерде алып қарасаңыздар, бұл жерде нақты жазылған. Жаңағы жүкті көлікпенен кез келген жүктің түрін жүк машинасыменен, яғни жаңағы крупный габаритный, малый габаритный деп жатырмыз ғой, алып тасымалдап өтуге болады. Яғни тікелей қазір әрбір блокпостта қала әкімі тапсырма берді, жасыл дәліз дейміз ғой, зеленый коридор. Сондай бөлек жүк көліктерін ешқандай бөгетсіз өткізу туралы тапсырма берілген, ол қаулыда да бар. Я, енді бес саусақ бірдей емес, кейбір блокпостарда түсініспеушіліктер болып жатады. Мен осы сәтті пайдаланып айтайын дегенім, жүк көлігімен тасымалдау үшін міндетті түрде бірінші кезекте ол не тасымалдап жатыр, біз түсініп алуымыз керек. Яғни транспортный товарның накладной құжаты болу керек, не тасып жатқандығы туралы. Екінші, ол жүк көлігінің қайдан қайда бара жатқандығы, путевой лист дейміз ғой, екінші құжат сол болу керек. Әлем бойынша коронавируске шалдыққандар қатары 2 миллионға жуықтады. Қауіпті дерттен 160 мыңдай адам көз жұмды. Көршілес Ресейде күніне 2,5 мыңнан астам адам COVID-19 вирусымен тіркелуде. Біздің елде де қауіпті індет өз шыңына әлі жеткен жоқ. Сондықтан сақтансаң сау боласың дегенді назардан шығармағанымыз абзал. Кенжехан Дүйсенбі, Абай Құралбаев, Ербол Мақашев, жаңалықтар.